саламатсыздарма құрметті оқушылар, бұл эдмодо бойынша екінші сабақ, видео сабақ. Бірінші сабақта эдмодо веб-сайтына қалай тіркелу керектігін үйрендік. Енді осы сабақта қалай қолдана аламыз, соны қарастырамыз. Әрине, қайттан эдмодо сайтын ашамыз. Енді осы сабақтың соңында сіздерге тапсырма болады. Осы біздің мектебіміздің Эдмодо группасына тіркелу және де ішіндегі тапсырмаларды орындау керек болады. Енді алдымен группаның кодын жазып алыңыз. GX2EXW. GX2EXW. Енді тіркелген кезде, мысалға бір оқушының атынан қазір тіркеліп көрейік. Име пользователя Сандыбек болсын. Сандыбек. Пароль. Сосын аты Сандыбек. Енді фамилиясы. Бо Ран Баев. Тіркелеміз. Енді тіркелген кезде тіркелгеннен кейін мысалға сол группаның иесі мұғаліміңіз сіздерге тапсырмалар жібереді. Сонда қандай тапсырмалардың қандай түрлері бар және де оны қалай орындау керек қарастырамыз. Ең бірінші қарайық. Ең бірінші, мысалға, сіздерге хабарландыру жібере алады. Не welcome деген. Бұл тек хабарландыру. Немесе бір нәрсе сұрауы мүмкін, оған reply-ды қолданып, мысалы, жауап бере аласыз. Қалай жауап берейік. Thank you. Одан кейін мұғаліміңіз assignment жіберуі мүмкін. Assignment дегеніміз не? Assignment дегеніміз, мысалға, мұғаліміңіз сізге Word документін беруі мүмкін. Яғни толтыру керек. Яғни сізге береді, мысалға, үй жұмысын, осыны өзіңізге көшіріп аласыз, орындайсыз, сосын қайтып жібересіз оған мұғаліміңізге. Мысалы қарайық, homework жіберген. Өзімізге жазып алдық. Үй жұмысы. Мысалы, не дейді? Эдмодо веб-сайтының біздің мектебімізге енгізілу туралы пікіріңіз дейді. Ол үй жұмысы екен. Пікірім қандай? Әрине, қазақша ауды ауыстырайық. Әрине, жақсы. Әрине, жақсы. Болды. Осындай сұрақтар сұрауы мүмкін. Немесе, сіздерге слайд-шоу дайындаңыз деп, үй жұмысын беру мүмкін. Ол слайд-шоу дайындайсыз, сосын қайтып оған жібересіз мұғалімге. Turn in дейді. Қараңыздар. Сәне аяқта жазасыз. Үй жұмысын орындадым деген сияқты. Немесе үй жұмысы. Үй жұмысы. Сұрақтарыңыз болсам, сау жазуыңызға болады. Мысалы, үй жұмысы. Өте мұнай болды. Мұнай болды. Жазуға болады. Сосын, сіз не ойлайсыз осы үй жұмысы туралы? Сізге ұнады ма? Awesome. Like it, interesting, interesting. Маған қызық келді. Осылай жазаласыз.
Сосын, мысалы, тап сол файлды қайтып жүре аламыз. Толтырған соң қайтып жүре аламыз мұғалімге. Turn in assignment. Осылай жауап бере аламыз. Міне. Turn in дейді. Не деген сөз? Сіз үй жұмысын жердіңіз. Енді waiting for grade деген бағаңызды күтіп отырасыз. Сізге бағасын әрине мұғалім береді. Сон take quiz дейді. Әрқашанда мұнартты сон ең соңғы күн жазып тұрады. Мысалға December 1st. 1991 бірі соңғы күн осы quizді өту керек. Және қанша сұрақ келіп тұрады мұнартты 5 questions. Сон take quiz дейміз. Мысалға quizге жауап береміз. Time limit. Кейбір кезде мысалы time limit болады. Мысалы мұнартты 5 минут дейді. 5 минуттың ішінде 5 сұраққа жауап беру керек. Енді бастайық. Start quiz. Ақтөбе Назарбаев зияткерлік мектебіндегі Википедия клубының жетекшісі. Жетекшісі кім екен? Мади ағай, Еркін ағай, Төлеген ағай, Бауыржан ағай, Қайрат ағай. Төлеген ағай деп ойлаймын. Дұрыс. Дұрыс болғанда осы жасыл болып шығады. Сосын келесі сұраққа өтеміз. Ақтөбе футбол клубынан басқа қай клуб Қазақстан Республикасының 5 дүркін чемпионы аталды? Әрмен сұрақтар оңай, тек сіздерге көрсету үшін. Ертіс, мен оны білем, Ертіс. Жақсы, келесі сұрақ. Қазақстан батысында орналасқан қала, Ақтөбе. Келесі сұрақ. Ұлыбританияның ең мықты футбол клубы. Мен Арсенал екенін білемін, бірақ та мысалға Челси деп қарап көрейік. Бәрінде жауап бердік. Тажық не біреу қалды. Дүниежіндегі ең мықты футбол клубы Барселона, Бавария, Пахтакор, Ақтөбе, Арсенал. Әрине Ақтөбені алам. Бәрінде жауап бердік. Бәрінде жауап берген соң, әлі міне 3 минутымыз бар. Submit quiz дейміз. Are you sure you want to end this quiz? Yes. Енді, this quiz is finished. You completed 5 questions. Бәрін бітірдік. Енді өзіңіз мысалға осы quiz туралы не ойлайсыз, оны мұғалімге көрсете аласыз. Мысалға, awesome, like it, interesting, challenging, tough, not taught in class. Мысалға, сыныпта сендер өткен жоқсыңдар. Мысалға, соны айтуға болады. Need more time. Көбірек уақыт керек. Bored, need help, lost interest. Мысалға, awesome, маған ұнады. И view results дейді. Мысалға, нәтижені қарауға болады. Нәтиже қандай? Бірінші сұрақ. Ақтөбе Назарбаев зияткерлік мектебіндегі Википедия клубының жетекшісі шынымен Төлеген аға екен. Екінші сұрақ. Ұлыбританияның ең мықты футбол клубы мен Челсиден, бірақ та Арсенал екен. Үшіншісі. Дүниежүзінде ең мықты футбол клубы Ақтөбе. Төртіншісі. Ақтөбе футбол клубынан басқа Қазақстанның республикасының 5 дүркін чемпионы Ертіс аталды. Және де Қазақстанның батысында орналасқан қала Ақтөбе. Осылай тестті бітірдік. Әрине. Тестті де өттік. Тестті өттік. Результаты 5 сұрақтан 4-еуіне жауап бердік. Енді мұғалімнің өзі сосын түсіндіреді. Баға қалай қойылатын. Қандай уақытта 5, қандай уақытта басқа баға алатындарыңызды. Енді одан басқа мұғалім сізден сауалдама жасауы мүмкін. Мысалы, осы видео сабақ сізге ұнады ма? Біріншісі, я әрине мен күнде бірнеше рет қараймын, немесе жоқ.
қайсысын аламын? Иә, әрине маған ұнады. Ол сауалдама әрине мұғалім егер бір тақырып бойынша алғысы келсе сізге осындай сауалдама жібереді. Ол сауалдама автоматты түрде нәтижесін көрсетеді. Қанша адам жауап берді және де қаншасына ұнады, қаншасына ұнаған жоқ. Кейбір кезде әрине өте маңызды хабарды жіберуі мүмкін. Ол осылай шығады. Барлық тапсырмалар орындалуы тиіс деп. Және де өзіңізде мысалға осы группаға, группаның мүшелеріне өз мысалы бір хабарыңыз болса жазуыңыз мүмкін. Мысалы бәріне сәлем. Бәріне сәлем жолдайық. Ол үшін бірінші осы арқылы жазасыз. Өз хабарыңызды содан кейін send to қарайсыз. Кімге жібергіңіз келеді? Мысалы өз сыныптастарыңызға жіберуіңізге болады. Мысалы осы группаның иесіне, мысалы маған, немесе осы группаға. NIS Octobus Students. Мен бәріне де көрінетін болады. Одан басқа, мысалға сәлемнің қасына бір файл жүктеуіңізге болады. Ол PDF файлының болуы мүмкін, немесе Word, қандай да болса файлды жүктеуіңізге болады. Линк дегеніміз бір сайттың ссылка дейді ғой, линк жібере аласыз. Мысалы YouTube-тан бір видеоның ссылкасын жібере аласыз. Сосын осы жарайды осы күнге. Жіберейік. Бәріне сәлем. Осы, осымен бітті. Осы видео сабақ. Осы NIS Ақтөбе Students группасына осы 1990-ның біріне дейін тіркелуіңіз керек. Ол сіздің үй жұмысыңыз болады. Қарағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.